Сәлем, достар! Бүгін сіздерге балалық шақтың бал дәмі өте дәмді муравейник жасап көрсететін болам. YouTube каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Сол кезде жаңа видеоларымды жіберіп алмайтын боласыздар. Салқын сармайды ұнға ұнатта отырып, үккіштен өткізіп, осылай крошка жасап аламыз. Содан кейін бөлек ыдысымызға қаймақ, қант, жұмыртқа және қопсықыш қосып, жақсылап араластырамыз. Массаны араластырып болғаннан соң, ұн мен сармайға қосамыз, жақсылап қамыр илейміз. Илеп болған қамырды пакетке салып, мұздатқышқа қамыр қатқанша қойып қоямыз. Мұздатқышта осылай қатқан қамырды алып, екіге бөлдім. Пешке пісіретін табамызға осылай үккіштен өткізіп аламыз. Қызып тұрған пеште 170-180 градуста дайын болғанша, яғни қызарғанша пісіреміз. Енді печенеге қосатын кремін дайындаймыз. Вареный сгущенкаға ерітілген сармай, қалауыңызша мақ қоссаңыз болады. Осындай сапалы деп деген вареный сгущенка қостым. Жақсылап араластырамыз. Неке біздің муравейник печенелеріміз пісті. Піскен печенемізді осылай оқтаумен ұсақтаймыз. Осылай пакетке салып ұсақтасаңыздар да болады. Ұсақтап болғаннан соң вареный сгущенка мен ерітілген сармайдың үстіне саламыз. Жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан соң, үйдегі осындай шағын ыдысқа толтырмай салдым. Және қатты нығыздап та керек емес. Қатты нығыздамай осылай салып, ыдысымызға осылай төңкереміз. Өзі түсетін болады. Неке, біздің муравейник дайын. Өте дәмді болып шығады. Бәріңізге жасауға кеңес беремін. Бетіне шоколадты ертіп осылай әсемдедім. Өз қалауларыңыз бойынша. Видео ұнаса достарыңызға поделиться етіп, лайк басып, пікір қалдырып қойдым ұмытпаңыздар. Келесі жаңа видеода кездескенше, астарыңыз дәмді болсын.